Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы файл түсінігі. Файл түсінігін қарастыру. Файл ұғымының екі анықтамасы бар. Біріншісі, ішкі құрылғыдағы атауы бар ақпарат, яғни ішкі файл. Екінші, программада файлдық типтегі айнымалы. Программада осы объектілер арасында байланыс орнатылады. Нәтижесінде программаны ішкі файлмен бірге орындау кезінде туындайтын барлық ақпараттардың сыртқы файлда көшірмесі пайда болады. Файл элементтерімен тек екі амалды орындай аламыз. Файлдан оқу, файлға жазу. Сонымен файл ұғымының ол бір түрі құрылғыдағы атауы бар ақпарат. Екінші түрі программадағы файлдық типтегі айнымалы. Айнымалының файлдық типі саны алдын ала анықталмаған программаны орындағанға дейін, яғни бір типті элементтердің жиынтығын қамтитын құрылымдық тип. Файл сыртқы есте сақтау құрылғыларында орналастырылған және мәлімет өңдеу тасымалдау кездерінде бір тұтас күйде қарастырылатын мәліметтер жиыны. Файлдармен жұмыс істеу үшін оларды алдымен ашу керек, яғни файл туралы мәліметті атын, адресін программаға белгілі ету қажет. C тілінде файл ашу fopen функциясы арқылы орындалады. Ол сыртқы құрылғыдағы физикалық файлды программадағы оның логикалық атымен байланыстырады. Логикалық ат дегеніміз файлға нұсқауыш, яғни файл туралы мәлімет сақталатын жады аймағына сілтеме жасау. Файлға нұсқауыш сипатталуы тиіс. Сонымен файлдармен жұмыс істегенде нұсқауыштар қолданылады. Файлға нұсқауыш мынадай түрде болады. Мұндағы файл типі стадиош тақырыптық файлында анықталған құрылым. Бұл нұсқауышты көрсетілген файлмен сол файл ашылғаннан бастап байланыстырып қоюға болады. Ол үшін fopen функциясы пайдаланылады. Бұл жерде файл адресінің аты және қатынау типі көрсетіледі. Ол файлға нұсқауыш мәнін қайтарады, немесе қате болса 0 мәнін береді. Мысалға, мен келтіріп отырған оператор орындалуы нәтижесінде fopen дегенде x1.txt деген файл жұмыс бумасындағы осы файлға мәлімет жазу үшін ашылады. Ал программада бұл файлды fopen нұсқауышы арқылы пайдаланамыз. Функциясы файлдың сыртқы атын оның программада қолданылатын ішкі логикалық атымен байланыстырады. Сонымен файлды ашатын fopen функциясының жалпы жазылуы fopen параметрлер name моды. Мұнда fpa файлға сілтейтін нұсқауыш, name файлдың адресінде көрсетуге болатын аты, көбінесе символдық тіркес арқылы жазылады. Мод файлға қандай режимде қолданылатын көрсететін параметр. Бұл да символдар тіркесімен төмендегідей түрде жазылады. R файлды оқу үшін ашу. Яғни файл бұрыннан ашылған болуы тиіс. W бос файлды информация жазу үшін ашу. A файл соңына мәлімет қосып жазу үшін оны ашу. R плюс файлдан информация оқу және оған информация жазу үшін ашу. W плюс бос файлдан информация оқу және оған мәлімет жазу үшін файл ашу. A плюс файлдан информация оқу және оның соңына информация қосып жазу үшін ашу.
файл мәтіндік режимге ашылады. Ол RTWT, ET тағы сол сияқты болып көрсетіле береді. B. Файл екілік режимге ашылады. Келісім бойынша файл көбінесе мәтіндік режимде ашылады. Яғни файлдармен жұмыс істеп болған соң, оны жабу үшін келесі функция қолданылады. F-клаусы файлдың нұсқаушы. Барлық файлдық функциялар прототиптері StudioH файлында орналасқан. Файлдардан мәлімет жазу оқу әрекеттерін үш топқа бөлуге болады. Бірінші, символдарды енгізу-шығару операциялары. Екінші, сөз тіркестері жолдарын енгізу-шығару операциялары. Үшінші, блок бойынша енгізу-шығару операциялары. Символдарды енгізу-шығару операцияларында файлдан бір ғана символ оқылады, немесе оған бір символ жазылады. Мысалы, fjets. Ашылған файлдан символ оқиды, fputs, h символы кодын файлға жазады. Сөз тіркестер жолдарын енгізу-шығару операцияларында бір мәлімет алмасуы кезінде файлдан сөз тіркесі жолдары оқылады, немесе оған сөз тіркесі жазылады. Мысалға jets файлдан мәлімет байттарын n символы кездескенше біртіндеп оқиды да, оларды S тіркесіне орналастырып, N символын 0 терминатор белгісіне айналдырады. FJETS FP түрінде сипатталған файлдан байттарды оқып, оларды N символы кездескенше немесе M байт оқып біткенше S тіркесі мәні ретінде жазып шығады. Блок бойынша енгізу-шығару операцияларында мәліметтер алмасу олардың бір блогын толық қамтиды. Мысал, fread. Мұнда fp файлынан әрқайсысы сайыз байттан тұратын мәліметтің n блогы ptv нұсқаушы көрсетіп тұрған жадаймағына оқылады. Оқылатын блог үшін алдын ала орындайындап қойуға жиет. fwrite. Мұнда ptv нұсқаушы көрсетіп тұрған жадаймағында орналасқан әрқайсы сайыз байттан тұратын мәліметтің N блогы ашық тұрған F файлына жазылады. Fprint файлға информация жазу үшін, ал Fscan-ы файлдан информация оқу үшін қолданылады. Олардың жалпы жазылуына көрсетілгендей болады. Мұндағы P өрнек. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.